Дүкеннен Қаржаубай шықты. Ол Нұрболға чек көрсетті, төлем түспеген туралы. Негізі Дархан Қаржаубайға өтірік чек көрсеткен екен. Содан дөрекі әңгіме болған екен. Нұрбол менімен ерегесіп, агрессиямен сөйлесті. Мен барынша сабырлық сақтап тұрдым. Сол жерде Нұрбол мен өзім төлеймін деп дүкенге кіріп, Каспимен өзі төлем жасады. Содан кейін мен Нұрболға ертең кел, ертең сөйлесеміз дедім. Сол жерде Нұрбол жарайды деп қол алысып кетеді. Яғни Дархан, жүргізуші үшеуі Гольф автокөлікке отырып кетті. Мен, Қаржаубай, Шерзат үшеуміз дүкенге кіреміз. Қаржаубай кассаны есептеп жатқан кезде мен өзімнің астымдағы әкемнің Равон R3 маркалы автокөліктің кілтін Шерзатқа беріп, үйге қайт дедім. Шерзат сол уақытта сыртқа шықты. Осы кезде Гольфпен жаңағы Дархан, Нұрбол және жүргізуші жігіт қайта келді. Олар келген соң қайттан жанжал пайда болады. Нұрбол мен Қаржаубай екеуі дүкенге кіріп кетті. Шерзат сыртта тұрды. Осы кезде Дарханмен сөйлестім, ал жүргізуші жігіт менің қасыма келді. Ол маған: «Братан, не болып қалды?» – деп. Мен Дарханға: «Не керек, ақша десең, ақша берейік, ұрам десең, мен ұр, бауырымда не бар, ол 16 жаста, кішкентай ғой, ақмақтық жасап қойыпты», – дедім. Ал Дархан болса, ол менің бетімді жыртып тастады деп сол бойы әңгіме айтып тұрды. Сол жерде мен ортадағы үшінші жүргізуші жігітке түсіндіріп айттым. Оған: «Мыналарды алда қайт», – дедім. Ол жігіт жай тыңдап тұрды. Осы уақытта дүкеннің ішінен Қаржаубай мен Нұрбол екеуі жанжалдасып, ерегесіп шықты. Мен не болып қалды деп қарап тұрып қалдым. Сол уақытта Қаржаубай мен Нұрболдың арасында Шерзат арашалап тұрды. Сол кезде Қаржаубай: «Мынаның қолында пышақ бар», – деп айтты. Мен қайсысының қолында пышақ бар екен деп түсінбей тұрдым. Сөйтсем, Қаржаубайдың айтуы бойынша, дүкеннің ішінде Нұрбол оған пышақ көрсеткен екен. Сонымен мен ақырындап Нұрболды шақырып, оған: «Бауырым, не болып жатыр? Шешейік, шешілетін жағдай ғой. Ақша десең, ақша берейік, дастархан жасап берейік. Бауырым үшін жеке кешірім сұраймын», – деп, одан кешірім сұрадым. Солай сөйлесіп тұрған кезде Нұрбол балаларына звондады. Ең бірінші Чика дегенге звондады. Содан кейін Нұрқиясқа звондады. Тоқтамай звондай берді. Мен сол кезде осы жерде төбелес болатынын түсіндім. Сол себепті Шерзатқа: «Үйге қайт, аман есен қайт», – дедім. Шерзат жаңағы әкемнің Равон R3 маркалы автокөлігін басқарып, үйге қайтып кетті. Ол автокөлікке отырып кетіп қалғанын мен өзім көрдім. Ол жынданып, менің айтқанымды тыңдап, үйге қайтып кетті. Мен дүкеннің алдында қалдым. Содан кейін мен Нұрболмен қайттан сөйлестім. Оған: «Мынаны ушықтырмай ақ қояйық, бәрін істеп беремін», – дедім. Сол кезде Нұрбол: «Бауырым, кешірім сұрап тұрсың ғой», – деп сол жерде тоқтады. Осылай сөйлесіп тұрған кезде Hyundai Accent маркалы қызғылт түсті автокөлік келіп тоқтады. Соның артынан Mercedes Кабан маркалы қара түсті автокөлік келіп тоқтады. Сол автокөліктен басқа жігіттер түсіп бастады. Hyundai Accentтен төрт не үш бала түсті. Mercedes автокөлігінен Абзал, Нұрқияс, Шыңғыс, тағы бір бала және екі қыз шықты. Маған бірінші болып Нұрқияс келеді. Барлығы амандасты. Одан кейін мен дүкеннің алдына қарай жылжыдым. Сол кезде Чика деген, яғни Акцент түскен жігіт менімен амандасты. Мен оған: «Сенің түрің таныс қой», – дедім. Ол менің бетіме қарап: «Мен шалмын ғой», – деді. Мен оған: «Ары кетсе 30-да шығарсың», – дедім. Ол күлді, магазинге қарай кетті және дүкеннің есігін ашып, артындағы жігіттерге «делайте» деп айтты. Өзі ішке қарай кіріп кетті. Сол уақытта барлығы маған қарай келе жатты. Жаныма қарасам, дүкеннің бұрышында Нұрқияс сол жерде Ахмет деген баланы жұдырықпен ұрды. Бала есеңгіреп, бетонға басы тиіп, гүрс етіп құлады, талып қалды. Абзал оның жағасынан ұстап, көтеріп тұр екен. Мен сразу ортаға түсіп, Абзалдың қолынан Ахметтің жұлып алып, оған: «Бала ғой, не үшін ұрып жатсың?» – деп айттым және Ахметке «Қаш» деп оны жібердім. Ол дүкеннің арғы жағындағы жолға қарай қашып шығып кетті. Бір кезде ана жігіттер маған қарай атыла бастады. Нұрқияс мені қолмен ұрды. Мен оның соққысын өткізіп жіберіп, оған жауап беремін, яғни өзін ұрып жібердім. Соққым Нұрқиястың көкірегіне тиді. Іштен ағам Қаржаубай іштен шыға алмай тұрады. Есікті бір қыз жібермей тұрған екен, аяғымен есікті тіреп тұрған. Бір қыз машина жақта болды, Мерседестің қасында. Сол кезде пышақ шығып бастады. Яғни Мерседес маркалы автокөліктен келген қыздың біреуі автокөліктен пышақтар алып беріп тұрды. Бірінші Нұрқиястың қолына келді. Мен оларға: «Е, жігіттер, бір бірімізге не қылмай, нормально шешейік, болды, жігіттер, қойыңдаршы», – деп айттым. Себебі пышақ көрген соң қорықтым. Нұрқияс маған екі мәрте пышақты сермеді, өткізіп жібердім. Бір рет жағынан ұрдым, Нұрқияс құлады алдыма. Сол кезде артында тұрған Абзал маған да атылып келе жатқан. Осы уақытта Шерзат қайдан пайда болғанын білмеймін. Ол Абзалды ұрады. Абзал ары қарай шегінеді. Мен дүкеннің бұрышында тұрғанмын. Сол сәтте маған қалған жігіттер, яғни 10 шақты бала жүгірді. Мен артқа қарай шегініп, сол кезде Шерзат мені құшақтап тартып: «Қашайықшы, Нұрболат аға», – деп айтты. Мен Шерзатқа: «Сен қаша бер ақырындап, мен амалдаймын сол жерде», – деп, мені құшақтап тұрған Шерзаттың қолынан аштым. Сол кезде төбелес басталды. Мен барынша олармен алыстым. Алысып жатқан кезде 10-15 метр жерде жүгіріп бара жатып Шерзат айғайлады: «Нұрғанат аға, мыналар маған бірдеңе тығып алды», – деп үш рет айғайлады. Мен сол жігіттерден қашып жүгіріп барып, Шерзатты құшақтадым. Кофтасын көтеріп қарадым. Сол кезде сол жақ арқа тұсынан пышақ кіргенін көрдім. Пневмоторакс болмас үшін жарақатты алақанмен жаптым. Сол жерде айғайлап: «Е, жігіттер, тоқтаңдаршы, скорый шақырыңдаршы», – деп. Сол кезде бізге қарай сегіз адам келе жатты. Кім болғанын айта алмаймын, қараңғы болды. Шерзатты құшақтап, қойныма тартып, барынша қорғаймын деген оймен денеммен Шерзатты жаптым. Сол уақытта келген жігіттер бірінші ұрды, тепті, екеуміздің ортамызды аша алмай жатты. Сол сәтте Абзал оң жақ жамбасыма пышақ тықты. Барынша шыдадым. Екінші рет Нұрқияс оң жақ жамбасыма пышақ тықты. Сол сәтте Абзал пышағын шығарып, үш рет, үшінші рет жамбасымнан пышақ сұқты. Осы кезде басымнан біреу аяқпен тепті. Оң жақ құлақтың артынан қатты бір темір сияқты бірдеңемен ұрды. Мен сол соққыдан есеңгіреп, Шерзатты жібердім. Қараған кезде жеңгем Гүлбара келіп, Шерзатты қоршады. Ары қарай есімде жоқ. Есімді жинаған кезде ауруханада болдым.